Оңтүстік Кореяның туризм саласы былтыр 12 миллиард доллардан астам шығынға батты. Таңсамалы еліне келетін шетелдік саяхатшылар саны 80%-ке азайған. Республиканың әрі туристік орталықтарына тек жергілікті туристер барады. Тілшіміз Владислав Цой Кореядағы ежелгі қалалардың біріне саяхат жасап қайтты. Чонджу Сеулден 200 шақырым қашықтықта орналасқан. Жүрдек пойыз оған 1,5 сағатта барады. Бірақ коронавирусқа байланысты билік тұрғындарға үйде отыруға кеңес берді. Сондықтан жолаушылар аз. Санитарлық ережелерге сәйкес вагонда 2 бейтаныс адам қатар отыра алмайды. Сапар кезінде сөйлесуге және тамақтануға да тыйым салынады. Індеттің туризм саласына әсері Чонджу теміржол станциясында сезіледі. Бұрын ол шетел саяхатшыларына толы болды. Қазір тіпті жергілікті туристер де аз. Чонджу оңтүстік Кореядағы шағын қалалардың бірі. Мұнда 670 мың адам тұрады. Бұл аймақ 3-ші ғасырдан белгілі. Мұнда көптеген ежелгі нысандар сақталған. Чонджу елдің мәдени және тағам астанасы болып саналады. Қала шабдалымен және Кореядағы ең дәмді тағамдарымен танымал. Өткен жылы Чонджу шетелдіктерді қызықтыратын негізгі 4 туристік бағыттың біріне айналды. Қалаға инвестиция тарту жоспарланды. Бірақ бұл бастамаға коронавирус кесірін тигізді. Мен мұнда 10 жылдай жұмыс істеп келемін. Бұл жердің туристер арасында танымал болғанына 20 жыл болды. Қалаға жылына 10 миллионға дейін адам келетін. Қазір коронавирус кесірінен шетелдіктер жоқ. Бірақ кореялықтарға шетелге шығу қиын. Сондықтан бізге елдің басқа аймақтарынан тұрғындар көп келеді. Чонджу мэриясы коронавирус жойылады деп үміттенеді. Вакциналау қалыпты өмірге оралуға мүмкіндік береді деген сенім бар. Қала әкімшілігі шетелдіктер үшін виртуалды саяхат ойлап тапты. Интернет арқылы кез келген адам Корейдің дәстүрлі үйін көріп, садақ ата алады. Шетелдік туристер Кореяға келмей-ақ, Чонжудан жүздеген мыңдаған километр қашықтықта отырып, виртуалды технологиямен баратын орындарды таңдап, қажетті ақпарат алады. Осындағы қонақ үйді де таңдайды. Осы технологияның арқасында коронавирус жойылғаннан кейін туристер саны айтарлықтай артады деп үміттенеміз. Чонжуды әйгілі туристік бағытқа айналдыру үшін билік биыл халықаралық кинофестивальден бас тартқан жоқ. Пандемияға қарамастан Чонджуды бақ қаласына айналдыру бағдарламасы жалғасын тапты. 2026 жылға дейін мұнда 10 миллионнан астам ағаш егу жоспарланған. Владислав Цой, Ольга Лян, хабар 24, оңтүстік Корея.